Барлықтарыңа салам, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге бұл мен, Елнар. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Қарасам, видео шықпағалы көп болыпты, яғни 5 ай болыпты. Онда бір себептері бар, кешірім сұраймын. Енді жиі видео шығып тұратын болады. Бүгінгі видеода біз МТА ойнайтын боламыз. Яғни мен МТА серверіне келдім, қазақ сервері, Perfect RPG МТА сервер. МТАны скачать еттім, осы серверді көрдім бірден. Басқа сервер жоқ, тек осы сервер қана бар. Казахский онлайн көп, осы жақта ойнайтын боламын. Енді МТА скачать етулеріңді сұраймын. Бірге ойнаймыз, бірге видео түсіреміз, қызықты контенттер болады. Ал ендеше бүгінгі видеода мен сендерге МТА, осы МТ серверде не бар, не жоқ, бәрін көрсететін боламын. Вот, менің жанымда өзімнің Тойота Camry 55-ім. Вот осылай номері кайфово: 282 VIP 02. Өздерің кайфовать ететін, етіп жүретін, короче, сервер ғой. Алдағы уақытта көптеген қызықты видеолар болады. Тіркеліп қойыңдар, лайк басыңдар, и біз кеттік, достар. Короче, осы жерге келесіңдер. Бұл жер бізде жұмыс істейтін жер. Автобус эффектін басасыңдар, и потом мына жақта жұмыстар, и мына жақта маршрут деп тұрады. Метка қоюды басасыңдар, и мына жақта сендерде метка шығады. Вот осы меткаға келесіңдер да, и мына жақта мындай фиолетовый метка тұрады, и бұған келесіңдер. Қазір вот осыған келесіңдер да, сендер маршрут таңдайсыңдар. Вот, и мына жақтан мен, мысалы, маршрут 3-ті таңдаймыз. Маған осы маршрут ұнайды, нормально жүресің. Так, вот осылай автобусты аласыңдар и картадағы сары меткалар бойынша жүре бересіңдер. Ана мини картада тұр ғой, сол сары метка бойынша жүре бересіңдер. И бір круг айналып келген соң аяқтауды басасыңдар. Сендерге вот халява 15 лям береді. Это күшті. 15 лям, мен білмеймін, көп деп ойлаймын, өте көп. Біраз круг жасап келсеңдер, уже біраз ақша табасыңдар. Короче, бұл жер бізде машина тюнингтайтын, краскалайтын барлық жер, короче, машинаны жасайтын жер. Бұл жақта адам көп жүретін жердің бірі бұл тюнингтайтын жер біреусі, и тағы біреусі ана тағы бір қалада. Мына жақта детейлинг центрға келсеңдер, сендер краска, дискаларын ауыстыруға болады, бампер, анау мынау сондайларды істесеңдер болады. Ал мына көк меткаға келсеңдер, шторка қоясыңдар. Вот осындай, өздерің көріп тұрғандарыңдай, осындай шторкаларды қойып алсаңдар болады номерный знактың орнына. Вот, короче, өздерің түсініп аласыңдар кірген кезде, өте қызық. И мына жерде бізде номерный знак обычно. Менде, мысалы, 282 VIP 02 деген номер тұр. Мына жақта бізде казахстанский номер, российский номер, кыргызстанский номер, и бізде мына жақта дубайский номер, и және де бізде Армения бар, и сосын көресіңдер тағы. Және де есімді номер деген бар, оны қазір көрсететін боламын. Есімді номер, өздерінің аттарын жазып қойсаңдар болады. Қазір бір машинада сондай номер тағылып тұр, қазір көрсетемін. И ақ меткаға келсеңдер, бұл жақта бізде тонировка. Өздерің қалағанша тонировка жасайтын боласыңдар. Осы жақта артқы жаққа тонировка жасасаңдар болады, полный жасасаңдар да болады. Вот, и мына жерге келсеңдер, мынаны айтуды ұмытып кетіппін, осы көк чекпоинтқа келсеңдер, короче, не, машина алмасуға болады, былайша айтқанда, обмен жасауға болады, сондай жер. И біз F3-ті басамыз да, мен машинаны шығарамын. Осы жаққа есімді номер дегенді мен тағып қойған болатынмын. Вот, өздерің аттарын жазып қойсаңдар да болады, любой әріп жазып қоясыңдар. Вот, менде осындай номер. Так, короче, бізде мына жақта номерный знактан екі түрі бар: VIP номер және обычный. Обычный түрі сандар араласқан, әріптер араласқан, әріптер ұқсамайтын, короче, обычный номер. Ол бізде 500 мың тұрады. Ал VIP номер, кәдімгідей бірдей сандар, бірдей әріптер, олар бізде 18 миллион тұрады. Вот мына жерге келсеңдер, сендерде бұл жақта, короче, машинаның характеристикасын істеуге болады, яғни тюнинг жасайсыңдар. Мына жақта физикасын, машинаның ускорение, бәрін істеуге болады. Былайша айтқанда, чип істейсіңдер. Сол чипті сохранить етіп қойсаңдар болады, әртүрлі чиптар жасай аласыңдар. Ютубтан қарасаңдар да көп бұл жерде чип жасау. Вот бізде, айтпақшы, тағы да көптеген жұмыстар бар. Көптеген болғанда, төртеу, әлі де қосылады жұмыстар деп ойлаймын. Бізде ағаш кесу жұмысы бар и коробка буу деген жұмыс бар, и тағы да біреусі ол так, маршрут айттым, и банк тонау. Иә, осы төртеуі, осы төрт жұмыс бар. Достар, осымен мен видеоны аяқтаймын. Соңына дейін көргендеріңе рахмет. А егер де осы матаны менімен бірге скачать етіп ойнағыларың келсе, онда YouTube осы видеоның описаниясына қараңдар. Сол жаққа қалдыратын боламын ссылкасын, ВК сообществосын, бәрін қалдыратын боламын. Қалай скачать ету керек екенін сол жақта көре аласыздар или мен видеоның соңында айтатын боламын. Және де бұл жақта админкалар сатылады, ол бағаларын көрсеңдер болады, ВК сообществода болады бағалары. Барлық информация описаниеда и сообществода. Давайте, сау болыңдар, матаны скачать етіңдер, сендерді күтемін.